Сәлем достар, Улар Ризаэль каналына қош келдіңіздер. Бүгінгі тақырып баланың ұсақ қол моторикасының дамуына арналады. Видеоны соңына дейін қарап, арнама тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыз. Менің каналымның алға жылжуына өз үлестеріңізді қоса кетіңіздер. Осы видеоның астына пікір қалдырып, достарыңызбен бөлісуді де ұмытпаңыздар. Сонымен қатар арнамда басқа да балаларға арналған ойындар мен тапсырмалар көп. Алдағы уақытта пайдалы, қызықты видеолармен бөлісетін боламын. Ұсақ моториканы дамытудың маңыздылығы неде? Адамның бас миында саусақ қимылына және сөйлеуге жауап беретін орталықтар өте жақын орналасқан. Ұсақ моторикаға әсер ететін және оны белсендіре отырып көрші орналасқан сөйлеуге жауап беретін орталықты да дамыта аламыз. Тіпті баланың сөйлеу тілі қалыпты болған жағдайда бұл қолын басқаруы қалыпты деген сөз емес. Егер 4-5 жастағы балада бау байлау қиындық келтірсе, ал ермек саздан тек шар мен ұзынша жабыстырылса, онда сіздің балаңыз кінәлі емес. Өкінішке орай көп ата-ана қолдың икемі мен ұсақ моториканың даму деңгейінің төмендігін тек мектепке барарда ғана байқайды. Бұл балаға өте ауыр жүк. Жаңа хабарларды қабылдаумен қатар, икемге келмейтін саусақтармен қарындашпен жазып үйренуі керек. Ұсақ саусақ моторикасын дамытатын ойындар мен жаттығулар өте көп. Солардың бірнешеуін видеодан көріп отырсыздар. Ойын барысында бала бөлшектермен қозғалыс жасайды. Байқағыштық, төзімділік, табандылық пайда болады. Сусымалы заттарды қасықпен бөлшектерге салу, қолмен салу, бұл да ұсақ моториканың дамуына ықпал етеді. Ұсақ қолдың моторикасын дамытуға сурет салудың да өте пайдалы әсері бар. Сурет салу барлық балалардың жақсы көретін әрі пайдалысы. Қарындаш, қылқалам мен парақта ғана сурет салу қатып қалған қағида емес, қарда, құмда, терлеген терезеде, асфальтта сурет салуға болады. Дәнді дақылдармен балаларға осындай ойын түрін ұйымдастырып беруге болады. Бұл ойын баланың ұсақ қол моторикасын дамытумен қатар зейінін тұрақтандырады және де сұрыптау қабілетін де арттырады. Видеоны соңына дейін көрген жандарға алғысым шексіз. Тіркеліп, лайк басып, өз пікірлеріңізбен комментарийда бөлісіп кетіңіздер. Келесі видеоларда тағы да ұсақ қол моторикасына арналған түрлі ойындарды салатын боламын. Арнамнан алыстамаңыздар. Сау болыңыздар.